Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен бірге Кәмшат арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен үлпілдек жұмсақ болып шығатын ең дәмді пигодидің рецептімен бөлісетін боламын. Арнамнан алыстамай видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен қамырын дайындауға кірісеміз. Жылы суымызға қантымызды және аштығымызды салып, венчиктің көмегімен араластырамыз. Үстіне ұнымыздың кішкене бөлігін қосып апара дайындаймыз. Яғни осыны араластырамыз да 15-20 минуттай бетін жауып көтерілгенше күте тұрамыз. Міне біздің апарамыз дайын болды. Енді осы апарамыздың үстіне қалған ұнның бөлігін қосып, жұмсақ қамыр етіп илейміз. Қамыр өте жұмсақ болып шығады, қолға жабысатындай күйде болады, бірақ артық ұн қоспаймыз. Осы ұн бойынша барлығын илеп шығамыз және ыдысымыздан бөлек алып, сұйық майымызбен қамырды толықтай формаға келтіреміз. Дайын болған қамырымыздың бетін салафанмен жауып, 2-3 есе көтерілгенше күтеміз. Қамырымыз көтерілгенше салмасын дайындауға кірісеміз. Майлы фаршымыздың үстіне осылай ұсақтап туралған капустамызды қосамыз. Және де пиязымызды да дәл осылай ұсақтап қосамыз. Үстіне 2 тісше сарымсағымызды үккіштен өткізіп қосамыз және татымына қарай тұз, қара бұрыш, соя тұздығы және де сұйық майды қосып, жақсылап араластырамыз. Міне біздің салмамыз дайын болды. Енді пигодиімізді жасауға кірісеміз. Осы аралықта біздің қамырымыз 2-3 есе көтерілді. Енді осы қамырымызды 100 немесе 80 граммнан бөліп алатын боламыз. Бірдей көлемде мен 100 граммнан алдым, асыққандықтан, түскі асқа асыққандықтан 100 граммнан алдым және менде үлкен пигодилер шыққан болатын. Сіз өзіңіздің қалауыңызға қарай 80 граммнан 60 граммнан бөліп алып, шағын кішкентай пигодилер етіп жасасаңыз болады. Осылай дөңгелек формасына келтіргеннен кейін бетін салафанмен жаба тұрамыз. 5 минуттай күтеміз. Осы аралықта бізде көтеріледі тағы да. Қамырды көте қатты жаймаймыз, жұқартпаймыз. Кішкене ғана жайып, салмасын салып, пигодиімізді жасауға кірісеміз. Жайып алған қамырымыздың ортасына салмасын салып, және екі шетінен біріктіре отырып, пигодиімізді түйіп шығатын боламыз. Нәтижесінде бізде осындай пигоди болып шығады. Барлық пигодилерімізді дәл осылай жасап шығатын боламыз. Мантоварканың листін майлап, араларын алшақ етіп саламыз. 45 минуттай пісіреміз. Міне біздің пигодиларымыз дайын болды. Енді осылай ортасын ашып, ортасына корей салатын боламыз. Осылай ұсынсаңыздар өте әдемі көрінеді және дәмі де үйлеседі. Корейский салаттың рецепті менің YouTube арнамда бар. Осы видеоның астына сілтемесін қалдырамын. Міндетті түрде жасап көріңіздер.
Міне біздің пигодияларымыз толықтай дайын болды, дастарханға ұсынуға әзір. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Отбасыларыңызды қуантыңыздар. Қош сау болыңыздар.